Шымкентте кезекті жол көлік оқиғасы Майлықожа және Ақсу көшелерінің қиылысында тіркелді. Мұнда Мерседес және БМВ көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, Ақсу көшесінің бойымен келе жатқан БМВ көлігінің жүргізушісі Мерседеске жол бермеген болуы мүмкін. Соның салдарынан соққы БМВ көлігінің жанынан тиген. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, дәл осы қиылыста жол апаты жиі болатын көрінеді. Екі рет, үш рет, үш рет авария болады. Жаспалдарды қорқамыз. Мына жақтан Ақсу көшесімен машиналар үші бес бір, не, ескертусіз қатты келіп, үш жерде авария болмады. Мынаған лежащий полицейский жасау керек екі жерден. И мына жаққа, мына жаққа. Жол апатының кесірінен екі көліктің жүргізушісіне де жедел жәрдем дәрігерлерінің көмегі қажет болды. Бұған қоса екі көлікке едәуір материалдық шығын келген. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның қалай болғанын анықтау үстінде. Көлігін тыйым салынған белгінің астына қойған жүргізуші жауапқа тартылады. Шымкенттің полиция қызметкерлері мына Nexia көлігін ақылы айып тұрағына алып кетпек, сол үшін автокөлікті тіркеп жатыр. Түн ішінде көшедегі қозғалысты бақылап жүрген инспекторлар Жаңашақа шағын аудандағы Мангелдин көшесінің бойынан көлікті қоюға болмайтын белгінің жанында тұрған Nexia көлігін байқапты. Енді ақылы айып тұрағына алып кетеміз дейді. Шымкент қаласы бойынша қызмет атқару барысында ЖБО-дан Шымкент қаласы Мангелдина көшесі Болашақ моншасының алдында тоқтауға тыйым салынған жерде автокөліктер тұрғаны хабарлама түсті. Аталған мекенжайға барған кезде Daewoo Nexia мемлекеттік белгісі 452 Харитон Ани-Ани автокөлігі тұрғаны анықталды. Автокөлік автоэвакуатор көмегімен айыптұраққа жеткізілді. Шымкентте кезекті жол апаты түнгі сағат 12-лер шамасында болды. Айна базарының жанында екі автокөлік Opel Vectra мен Nexia соғысып қалған. Жол апаты дәл көшелердің қиылысында бағдаршамның түбінде болды. Бұл жерде Opel көлігі келіп, Nexia көлігінің сол жағынан соққан. Қатты соққының кесірінен Nexia-ның жүргізушісі жарақат алып, оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері жәбірленушіні ауруханаға алып кетті. Бұған қоса Opel көлігінің алдында отырған жолаушы да жарақат алды. Ол басын алдыңғы әйнекке соғып алған. Жол апатының кесірінен екі көлікке де едәуір материалды шығын келді. Opel-дің тұмсығы қираса, Nexia-ның сол жағындағы екі есігі бүлінген. Қазір полиция қызметкерлері жол апатының қалай болғанын анықтау үстінде.